Саламатсыздар ма, азаттық жахан жаңалықтарын сынат, бүгінгі бас тақырыптарды тізіп өтейін. Малайзия полициясы осы елде солтүстік Кореяның саяси жетекшісінің ағасын өлтіруге қатысты деген күдік келінген 8 адамның 4-еуі Пхеньянға қашты деп мәлімдеді. Украинада ұлтшылдар шеруі ұйымдастырды. Ресейде мигрант әйелдерге арналған тегін газет шыға бастады. Сәрсен бүгіні Малайзия полициясы мәлімдеме жасап, өткен апта Куала-Лумпур әуежайында қастандықтан қаза тапқан солтүстік Корея жетекшісінің шетелде тұратын ағасының өліміне қатысты күдіктілерді атады. Олардың бірі осы елдегі солтүстік Кореяның дипломаты болып шықты. Малайзия полициясының бас инспекторы Халид Абу Бәкір сәрсенбігіні 44 жастағы солтүстік Кореяның дипломаты Хен Кван Сонның тергеуге шақырылғанын хабарлады. Елшіліктің екінші хатшысынан өткен апта Куала-Лумпур әуежайында белгісіз адамдар бетіне уыш ашып кеткен соң көп ұзама өлген Ким Чон Намға қатысты жауап алынбақ. Әбу Бәкірдің сөзінше Ким Чон Нам өлген күні әуежайдағы бейнекамераларға солтүстік Корея елшілігінің және бір қызметкері мен осы елдің әуе компаниясының өкілі түсіп қалған. Ақпанның 13 күні қастандықтан өлген Ким Чон Нам солтүстік Кореяның саяси жетекшісі Ким Чен Ынның туған ағасы. Ол інісінің саясатын сынап шетелде тұрып жатқан. Ким Чон Намға уыш ашқан екі әйел қамауға алынды. Олардың біреуі индонезиялық, екіншісі вьетнамдық болып шықты. Малайзия полициясы жалпы саны 8 күдіктінің 4-еуі Пхеньянға қашып үлгерді деп санайды. Ал Ким Чон Намның мәйітін тануға солтүстік Кореядан ешкім келмеген. Сәрсенбігіні 10 мыңға жоқ 10-шыл радикал Киевте ұлт абыройы шеруіне шықты. Олар Украина үкіметін ресеймен дипломатиялық қарым қатынас түзіп, Минск келісімін мойындамауға шақырды. Крещатик метро станциясы мен тәуелсіздік алаңынан парламент ғимаратына қарай шеру түзген демонстранттарды правый сектор, свобода және ұлттық корпус ұйымдары бастап шықты. Полиция мен ұлттық гвардия жасағы парламент ғимараты мен Киев орталығын күзетіп тұр. Шеруге шыққан демонстранттар Украина белгінен ресеймен дипломатиялық қатынасты үзуді талап етеді. Белсенділер Донбас бойынша жасалған Минск келісімшарты Украинаның ұлттық мүдделеріне қайшы деп санайды. Олар Киевтің Донецк пен Луганск облыстары арындағы Украинаға бағынбайтын аудандармен сауда қатынасын тоқтатуын қалайды. Ресей Байқоңыр ғарыш айлағынан Союз У зымыран тасығышын соңғы мәрте ұшырды. Зымыран ғарышқа прогресс жүк тасығыш әуе кемесін алып шықты. Сейсенбі таңертең Қазақстандағы Байқоңыр ғарыш айлағынан Союз У зымыран тасығышы 2,5 тонна жүк тиелген прогресс әуе кемесін алып ұшты. Халықаралық ғарыш станциясындағы ғарышкерлерге жіберілген жүктің ішінде азық түлік, жанармай, оттегі, су мен жаңа құрал жабдық бар. Жүк кемесі станция мен жұма күні түйіседі деп жоспарланған. 1973 жылдан бері үздіксіз ұшырылып келген Союз У зымыран тасығышы осымен 789-шы мәрте ғарышқа жіберілді. Бұдан кейін оның орнын Союз 2-1 А моделі басады. Санкт-Петербургте мигрант әйелдер үшін гүл деп аталатын газет шығарыла бастады. Басылым орыс тілінде жарияланып, тәжік, өзбек және қырғыз тілдерінде аударылады. Ресейге Орталық Азиядан келген мигрант әйелдерге арналған Гүл газетінде бюрократия мәселелері, мигранттардың құқықтары мен жұмыс жайы жазылған. Оқырмандар балабақша мен мектепке құжат тапсыру жолдары сияқты күнделікті өмірлеріне қажет мәліметтерді алып тұрады. Мигрант әйелдер газеттің денсаулық айдарынан гигиена мен ем-дом туралы мәлімет табады. Тиражы 2000 дана басылым беттерінде қайырымдылық қорлары мен құқық қорғау ұйымдарының телефондары көрсетілген. Журналистер мен еріктілер газетті метроның алдында база арда сауда орталықтарында тегін таратады. Газеттің веб-сайты да бар. Тбилисиде грузиялық дәстүрлі қолөнершілер қалқалы эмаль техникасы мен зергерлік бұйымдар жасау мектебін қалпына келтіріп жатыр. Минанкариатты Грузияның дәстүрлі зергерлік бұйым жасау техникасы 15-ші ғасырдың соңында ұмтылып, соңғы 20 жыл ішінде қайта жаңғырып келеді. Бұл техниканы қайта тірілткен қолөнершілер қазір тұтас бір қозғалысқа айналған десе де болады. Қалқалы эмаль техникасы еуропалық, грузиялық және шығыс азиялық стильдердің басын біріктірген. Тея Гурденидзе Минанкари дәстүрінің белгілі өкіліне айналған қолөнерші. Оның сөзінше грузиялық шеберлер 8-ші және 15-ші ғасырлар арасында қалыптасқан қолөнер тәсілдерін сақтап қалған.
Гурденидземен бірге көптеген Минанкари қол өнершілері арнай ашылған орнамент өнер галереясына жұмыс істейді. Галерея ішінде қалқалы эмаль техникасын үйренгісі келетін студенттерге арналған мектеп те бар. Сәрсенбі күнгі халықаралық хабарлар еті осындай болып шықты. Тағы жүздескенше, күн жақсы.